Лондон көшелерінде бетперде кию тарихы BBC тілшісі 5 ғасырды қамтитын көлемді материал дайындаған. Оба індеті қолқаны қапқан түтін көлік шығарындылары. Соңғы 500 жылда лондондықтарға бірнеше мәрте бетперде тағып жүруге тура келді деп бастайды мақаласын тілші Беттен Белл. 14-ші ғасырда Еуропада қара қаза деп аталып кеткен бубон обасы кең етек алды. 5 жыл ішінде 25 миллионнан астам адамның өмірін жалмады. Оба індетінің символына айналған құс тұмсығы тәрізді маскадағы қара фигура 17-ші ғасырдың ортасында пайда болды. Ал 18-ші ғасырдағы индустриалды революция Лондонды көк түтінге орады. Зауыттар неғұрлым көбейген сайын түтін соғұрлым қоюлай түсті. Бұған тек өндіріс ошақтары ғана емес, жылыту үшін көмір жағатын үйлер де қомақты үлес қосты. 1930-шы жылдары қолқаны қапқан түтіннен қорғайтын маскалар, киізден жасалған шляпалар сияқты гардеробтың ажырамас бөлігіне айналды. Іс насырға шапқаны соншалық Британ астанасында 1952-шы жылдың 5-9 желтоқсаны аралығында 4000 адам қайтыс болды. Тұманға бергісіз қою түтінге уланып көз жұмғандар қатары араға уақыт салып тағы 8000 адамға көбейді, дейді автор. Ал 2-ші дүниежүзілік соғыс қарсаңында Ұлыбритания үкіметі химиялық шабуылдан қорыққандықтан тек әскери адамдарға ғана емес, азаматтық тұрғындарға да газ маскаларын беру туралы шешім қабылдады. 1938-ші жылға қарай билік 35 миллион тұрғынды осындай қорғаныс құралдарымен жабдықтады. НАТО альянстың ықпалын кеңейту туралы көп айтады, ал тұтастай адамзаттың қауіпсіздігі туралы ләммимдер емес. Фрейтаг жариялаған мақалада неміс саясаттанушысы Ханс Георг Эрхард осындай пікір білдірді. НАТО жаңа кезеңге аяқ басты, дейді сарапшы. Альянстың бас хатшысы Столтенберг өткен жылы құрған тәуелсіз сарапшылар тобы дайындық жұмыстарын өз мойнына алды. Аласапыранға бергісіз Дональд Трамп билікте болған кезде альянс дағдарысқа тап болды. Бүгінде халықаралық саясат сахнасында жағдай өзгеріп, бәрі қалыпқа келгендей. Енді ынтымақтастық артып, одақтастар арасындағы бірлік нығаяды. Альянстың саяси рөлі өседі. Болашақ сын тегеуріндерге төтеп беру үшін көбірек ресурстар бөлінеді, дейді Ханс Георг Эрхард құжаттың негізгі мазмұны туралы. Егер соңғы 20 жылда терроризмге қарсы күрес бірінші орында тұрса, қазір назар Ресей мен Қытайға ойысқан. Мақаланың соңында Ханс Георг Эрхард құжатта басты жаһандық басымдық тағы да тасада қалды, дейді. Коронавирустық пандемия, климаттың өзгеруі және өзге де өткір әлеуметтік мәселелер қару-жарақ пен супердержавалардың өзара бәсекелестігінен гөрі адамзат қауіпсіздігі әлде қайда маңызды екенін көрсеткен болатын, депті саясаттанушы. Сауд Арабиясы туризмді дамытуға ден қояды. Оказ басылымы Эр-Рияд спелеотуризм мен саяхатшыларды елге тартпақ, деп жазады. Геология саласы өкілдерінің айтуынша, араб елінде адамзат құпиясын ішіне бүккен сирек те бірегей туристік бағыттар бар көрінеді. Сауд Арабиясының геолог маманы Мухаммед Аш-Шанти елде қауіпсіз әрі қызыққа толы туризмді дамытуға негіз болар ондаған үңгір бар екенін айтады. Спелеотуризм бұл үңгірлері бар кез келген елге саяхатшылар нөпірін тартатын туризмнің ерекше түрі. Сауд Арабиясы билігі табиғи көрікті жерлерді зерттеуді бастап кетті, дейді Аш-Шанти. Үңгірлерді туристік мақсатта пайдалану ел экономикасына пайда әкеледі, деп күтілуде. Қара зең споралары мен кейбір бактериялар Марсқа сапарға да төтеп беруі мүмкін. Ғалымдар бактериялар мен саңырауқұлақтарды әуе шары мен жерден 38 шақырым биіктікке ұшырған. Микроағзалар үлгілері Марс температурасы, қысымы, атмосферасы мен топырағының құрамына дейін ұқсайтын арнайы контейнерге орналастырылды. Осылайша зең Марстың бетінде 5 сағатқа дейін тіршілік ете алатыны анықталды. Ал бұл болашақта Марсқа баратын экспедициялардың қауіпсіздігіне қатер төндіреді, дейді зерттеушілер.